Бәріңізге ассаламу алейкум. Сіздермен керек арнасы. Аузыңызға ащы дәм келе бере ме? Бұл жағдай сізде болса, дәл қазір комментарий жаза кетіңіз. Видео басталмай тұрып, лайк басып, бізді қолдап кетіңіздер. Бауырдың ас қорытуда аса маңызды рөл атқаратыны белгілі. Оның әсіресе майларды ағзаға оңай сіңірілетін заттарға адыратуда орны бөлек. Яғни ас жолдарына өт тамып, майларды қорытады. Дегенмен кейбір қалыпсыздықтар кезінде өт тамуы баяулап, тіпті оның өт қалтасы мен өт жолдарында тұрып қалуы кездеседі. Оған өтте тас пайда болуы, қатерлі ісік, жұқпалы аурулар әсер етуі мүмкін. Нәтижесінде өт қажетті мөлшерде тамбай, асқазан ішек жолдарының жұмысы бұзылады. Ас толықтай қорытылмайды. Ішек жолдарының қозғалғыштығы төмендейді. Мұнда органикалық заттардың тұрақтап шіруі басталады. Мұндай кезде ауызда жағымсыз иіс, ащы дәм пайда болады. Ол ішек жолына іркіліп қалатын ас пен ас қорыту сөлінің өттің шала қорытылған қойыртпағының дәмі. Мұндай жағдайдан арылу үшін енді не істеу керек? Біріншіден тағам құрамына мән берген жөн. Мысалы, ауызда ащы дәм пайда болуына самырсын, кедр жаңғағының әсер етуі мүмкін. Өйткені ол өт қуатын әсерге ие. Өт түзілуіне аз мөлшерде болса да жаңғақтың басқа да түрлерінің әсері бар. Жаңғақты көп жеген күннің ертесіне ауызда ащы дәм пайда болса, жаңғақ жеуді доғарған жөн. Егер де диета ұстасаңыз да ауыздағы ащы дәм ұзақ уақыт бойы сақталса, онда міндетті түрде дәрігерлік тексеруден өту керек. Яғни бауыр мен өт қабы дәрігерлік емдеуді қажет етіп тұрған болуы мүмкін. Негізінен өт бауыр жолы ауруының пайда болуы, оң жақ қабырға астында ауру немесе салмақ сезілуі, бауырдың көлемі үлкеюі, терінің және көздің сарғаюы арқылы білінеді. Тіпті мұндай белгілер сезілмегеннің өзінде де ауызда ащы дәм білінуі бауыр мен өттің сау екендігін білдірмейді. Ауру ешқандай сыртқы симптомсыз асқынуы ықтимал. Бауыр ұлғайған кезде ғана ондағы ауырсынуды сездіретін рецепторлар орналасқан қапшықтар созылып, сол кезде барып адам ауру пайда болғанын түсінеді. Егер ауыздағы ащы дәм ішектердің қозғалғыштығы баяулауы немесе бауыр қызметінің бұзылуынан пайда болса, онда сырқат майлы, өткір ащы, ысталған және қуырылған тағамдардан тыйылуы тиіс. Тамақты кешкі асты ұйқыға жатардан алдын кемінде 2-3 сағат бұрын ішуге дағдыланған дұрыс. Өйткені түнде ағзада жүретін процестердің бәрі де баяулайды. Ал бауыр мен өт жолдарын жиылып қалған зиянды заттардан тазарту жолын емдеуші дәрігермен ақылдасқан дұрыс болады. Денсаулығыңыз мықты болсын.